Америка құрама штаттарында Мұхтар Әблязовқа жаңа айып тағылды. Мұхтар Әблязовты ақш соты оның барлық кіріс көздері мен активтерін ашуға міндеттеді. Бұл туралы Қазақстандық қаржы институтының баспасөз қызметі хабарлады. 2022 жылғы 19 тамызда Нью-Йорктың оңтүстік округі бойынша соты Мұхтар Әблязовты Алматы және БТА банкіндегі заң бұзушылыққа байланысты шығындарын өтеу үшін $140 мың өтемақы тағайындаған бір жыл бұрынғы соттың шешімін бұзғаны үшін кінәлі деп таныды. Аймақтық сот Әблязовке қарсы санкциялар туралы шешім шығарған. Осы күнге дейін Әблязов сот ұйғарған қаулыны орындамады. Сот Әблязовты жазалау туралы нақты және анық бұйрық шығарды. Оның қаулыға қарсылығын ақш аудандық соты Элисон Натан қабылдамады. Әблязовтың сот шешімін орындамауының дәлелі анық және сенімді болды және іс жүзінде Әблязов мойындады. Әблязов сот қаулысын орындау үшін ешқандай күш салған жоқ. Сот Әблязовтың талапкерлерді оған қарсы қуының талаптарын қойғаны үшін айыптау әрекетін негізсіз деп қабылдамай, бұл аргумент осы қуынымдағы ақпаратты ашу жөніндегі оның міндеттемелерін өрескел елемейтіндігін ақтамайды және оның осы сот қаулысымен орындауға қатысы жоқ деп белгіледі, делінген хабарламада. Ол сотты құрметтемегені үшін $1000 айыппұл төлеуге міндеттелді.